Бүгін балаларды қорғау күні, осыған орай өңір полицейлері мен облыстық әділет департаментінің мамандары қаладағы балалар үйінің тәрбиеленушілерін құттықтады. Ата-ана мейіріміне зәру балаларға қонақтар тәттілер мен сыйлықтар үлестірді. Бүгінде мұнда 1 жас пен 4 жас аралығындағы 28 бала тәрбиеленіп жатыр. Әділет мамандары өз кезегінде балалар үйіне күнделікті тұрмысқа қажетті кір жуғыш машина мен салқындатқыш сыйға тартты. Бүгінгі мерекелерімен құттықтаймыз. Жарқын болашақ біздің болашағымыз, еліміздің болашағы. Аман болсын, еш таршылық көрмей, ер жетіп, елдің азаматтары болсын. Балалар біздің еліміздің болашағымыз. Төл мереке құтты болсын, осы елімізде балалар жыламасын. Балаларымыздың әрдайым жолы ашық, тек бақытты ғұмыр кешуге нәсіп етсін.